Ең үздік қолжетімді техникаларға қатысты келіспеушіліктер көп. Олар аңыз ба, әлде шындық па? Анықтайық. Бірінші аңыз: ең үздік қолжетімді техниканы енгізу тым қымбат. Жоқ, шығынды 30%-ға дейін азайтады. Орта мөлшермен инвестициялар 5 жылда өтеледі. Екінші аңыз: өндірісті толық тоқтату керек. Жоқ, барлығы жоспарлы түрде, кезең-кезеңімен жүреді. Тоқтаудың қажеті жоқ. Үшінші аңыз: тек шетелдік қымбат қондырғы сатып алу. Жоқ, бұл тек техника емес, ресурстарды басқарудың тиімді тәсілі. Төртінші аңыз: ең үздік қолжетімді техника тек экология үшін керек. Жоқ, бұл бизнес үшін бәсекелестік артықшылық пен қондырға сенімділігі. Бесінші аңыз: бизнес үшін тек шығын. Ең үздік қолжетімді техниканы енгізгендер экологиялық төлемдерден босатылады. Ең үздік қолжетімді техникалы — экология мен экономиканың тепе теңдігі. Бізбен бірге болыңыз.